Еуразиялық экономикалық одақ 2017 жылда нәтижелі түйінде келі тұр. Ұйымға мүше елдердің өзара сауда саттығы қаңтардан бері 27% артқан, ал жалпы ішкі өнімі 2% өскен. Одақ аясындағы өзге санайғақтарды әріптесім Мейрамгүл Құспан тізіп беруге дайын. 2017 жыл Еуразиялық экономикалық одақ үшін жемісті болды. Оған мүше 5 мемлекет арасындағы товар айналымы 27% артты. Жыл қорытындысы бойынша жалпы ішкі өнімдегі өсім 2% құраған. Қытай мен Иранмен жасалып жатқан келіссөздер аяқталды. 2018 жылы бұл елдермен еркін сауда аймағын құру жоспарланып отыр. Және одақтың ортақ жемісі шекара кодексі толығымен аяқталды. Мы реализовали несколько прорывных проектов. Біз бірнеше тиімді жобаларды жүзеге асырдық, шекара кодексін бекіттік. Бұл өте қиын үдеріс болды. Соған қарамастан барлық тарауды бекіте алдық. Бірінші қаңтардан бастап шекара кодексі күшіне енеді. Бұл кәсіпкерлік саланың дамуына үлес қосатын маңызды құжат болмақ. 2016 жылдың соңында Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің басшылары цифрлық күн тәртібі туралы мәлімдеме қабылдады. 2017 жылы басындық берілген басты бағыттардың бірі осы болды. Ол арқылы тауарлардың, қызметтердің және цифрлы активтердің қозғалысын қадағалау мүмкіндігі пайда болды. Цифрлық транзиттік дәліздер сынды бастамаларды Қазақстан Республикасының премьер-министрі де басымдыққа алған еді. Бұл өндірістік және сауда салаларындағы сандық серіктестік. Біз үкімет басшыларының деңгейінде бастамаларды іске асыру және насихаттау рәсімін бекіттік. Сонымен қатар келесі жылы осы жобаларды іске асыру үшін соңғы нормативтік құжаттарды рәсімдейміз. 2017 жылы көлік саласындағы маңызды оқиға жол картасын қабылдау болды. Құжат бойынша Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде 2025 жылға дейін барлық көлік түрлерімен тасымалдау кезіндегі шектеулерді жоюға мүмкіндік береді. Ортақ газ және мұнай өнімдері нарығы үшін тұжырымдамаларды әзірлеу аяқталуға жақын. Бизнес мүдделерін қорғау саласындағы басты жетістіктердің бірі кәсіпкерлерді Еуразиялық экономикалық комиссия шешімдерін талқылап бағалауға белсенді тарту. За 2,5 года ее существования. Біз осы рәсім арқылы 2,5 жыл ішінде 200-ден астам шешім қабылдадық. Биылғы жылы өте маңызды өзгерістер белен алады. Реттеудің маңызды саласы техникалық регламенттер нормативтік әсерді бағалау рәсіміне жатады. Бұл кәсіпкерлікте кездесетін күнделікті сұрақтар. 2018 жылға Еуразиялық экономикалық одақтағы негізгі жобалар анықталды. Олардың қатарында еуразиялық брендті қалыптастыру, дәрілік заттар мен дәрі-дәрмектердің ортақ нарығын дамыту, сондай-ақ ішкі нарықтағы өзге де кедергілерді жою. Сонымен қатар үшінші елдермен сауда-экономикалық байланыстарды барынша дамытуға айрықша мән берілмек. Мейрамгүл Құспан, Дана Нұржан, қорытынды жаңалықтар, Ресей.